Целиноград аудандық әкімдігінің мәліметінше арнай тексеріс барысында Қоянды ауылының 8 тұрғыны атаулы әлеуметтік көмекті заңсыз алғаны анықталған. Шенеуніктер олардан ақшаны қайтаруды талап еткен. Бір адам есе 63 мың алмайды, ол 200 мың алатын болған. 120 мың алатын болған. Ол басқа реальный алатын табыстары кейін көшіріледі. Содан бұл кісілерде жаңа талдау жүргізгеннен кейін сол анықталып жатырды. На самом деле табысы асып тұр, скрыли доходы. Жеті баласы үшін 3 айға 550 мыңға жуық атаулы әлеуметтік көмек алған аудан тұрғыны өзінің жұмыс істемегенін, 500 000 жуық ақшаны қайтара алмайтынын айтады. Мен жұмыс істеген жоқпын. Сол істемедім деген анықтама приказымды да әкеп беріп тұрым. Сонда да бәрібір төлейсіз дейді. Ондай болмайды ғой. Министрствоның ана неде компьютердегі сөзді біз өзгерте алмаймыз дейді. Неге өзгерте алмайды? Оның ар жағындағы отырғанда адам ғой ол. Әкімдік өкілдерінің сөзінше сәуір айында тұрғындардың әлеуметтік жағдайына қатысты ақпарат базасы дұрыс жұмыс істемеген. Кейін мәліметтер толықтырылғанда осындай кемшіліктер шыққан. Ал жәрдемақы алған тұрғындар мұндай мәселені ақшаны бермей тұрып анықтауға жетеді дейді. Менде тоже күйеуім январь істеп шыққан, соның доходы деп баған солай айтып тұр. Мен оның приказына келдім, еще бір жылдық договорды берді баған. Бергеніңе 3 күннен кейін, ойбай, сізге тоқтатылды, сіз доходыңыз асып тұр дейді. Мен айтам, мен не жасырам дейм. Жұмыс орнына справка әкеп бердім арнайы. Маған 360 мың қайтар деп тұр. Әлеуметтік жағдай төмен отбасындағы әрбір балаға 21 мың теңге жәрдемақы беру жайындағы тапсырманы бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясының съезінде айтқан. Бірақ арада 6 ай өткенде Назарбаев мемлекеттен көмек алатындарды сынады. Өркен Жаймерген, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.